Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қарағанды қаласындағы үлкен Михайловка шағын ауданының 500-ден астам тұрғыны ауыз сусыз қалуы мүмкін. Су тарату мұнарасының иесі қыркүйектің 15-сінен бастап тіршілік нәрін беруді тоқтататынын айтып хабарлама таратқан. Жергілікті жұрт бұған наразы, ал билік өкілдері мәселеден бейхабар болып шықты. Сонымен тараптар қандай байламға келді? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап келді. Үлкен Михайловка ақшам ауданының тұрғындары суды дәл осы мұнарадан алады. Стратегиялық нысан 90 жылдардағы тоқырау кезеңде жекенің қолына өтіп кеткен. Бірақ соған қарамастан осы күнге дейін халықты тіршілік нәрімен қамтамасыз еткен. Қожайыны енді ескі мұнараны жабатынын мәлімдеген. Мұны естіген наразы жұрт мұнара маңына жиналды. Вот осы бізде уайым. Су жоқ, болмайды деп 15-сінен бастап деп. Қайда барамыз, қайдан аламыз? Су алатын да жер жоқ, бәрі ақша тұрады. Бәрі көбісі пенсионер. Осы сабақ мектеп басталады, сабақ басталады. Өне бойы баланың кірін жуу керек. Несі тамағы бар, оны кім бір күзгі береді? Қайдан тасисің? Ал мұнара қожайыны болса, бұл шешімнен бас тартпайтынын мәлімдеп отыр. Себебі 1937 жылы салынған нысан бүгінде әбден ескірген. Жөндемесе болмайды дейді. За это время там все пришло большую негодность уже. 90 жыл ішінде мұнара әбден тозды. Қазір әрең жұмыс істеп тұр. Жарылып кету қаупі бар. Біз негізі суды былтыр өшірмекші болғанбыз. Бірақ тұрғындардың сұрауымен бір жылға шегердік. Сол кезде халыққа да әкімдікке де ескертіп айтқан болатынбыз. Міне, жазған хатымызда бар. Бірақ әкімдік өкілдері бұл мәселеден бейхабар болып шықты. Қалай дегенмен де халықты сусыз қалдырмаймыз деп отыр. Вас без воды оставить такого не будет. Поверьте мне. Сіздерді ауыз сусыз қалдырмаймыз. Оған алаң болмаңыздар. Бұған жол бермейміз. Заң бар ғой. Қазір біз Қарағанды су мекемесімен бірлесіп, бұл мәселені түбегейлі шешудің жолын қарастырып жатырмыз. Темір жолдың арғы бетінде сол мекеменің магистральді құбыры өтеді. Соған қосуды ойластырып отырмыз. Бірақ аудан ішілік құбырлар тозған. Үлкен қысымға шыдамайды. Ертең әр жерден жарылып, елдің берекесін алады. Сондықтан біз әуелі үй арасындағы осы құбырларды ретке келтіріп алуымыз керек. Аудан ішілік құбырларды жөндеу бір күндік жұмыс емес екені анық. Оған әлі қаржы да қарастырылмаған. Сондықтан билік өкілдері мұнара суын биыл да өшірмеуді сұрап, кәсіпкермен келіссөз жүргізбекші. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпықар, Хабар 24, Қарағанды облысынан.